Армыстар қадыр менен ТДК 42 арнасының телекөрермендері. Сіздермен бірге тікелей эфирде айтарым бар ток шоуы және оның жүргізушісі мен Айдос Мәлікұлы. Бүгін барлығымызға белгілі журналистер күні. Жалпы осы журналистика мамандығының қыры мен сыры қандай? Журналистика мамандығының сіз білмейтін бізге мәлім тұстарын білгілеріңіз келсе экраннан алыстамаңыздар. Құрметті телекөрермендер, журналистика мамандарын бүгінгі мерекелеріңізбен құттықтағыңыз келсе, сонымен қатар осы сала жөнінде білгіңіз келетін сұрақтарыңыз болса, экранда көрсетілген тікелей телефон номеріне хабарласыңыздар. Ендеше бүгінгі студия қонақтарымен таныс болайық. Бүгін студиямызға келіп отырған ардагер ағамыз Серік Ықсанғали, Орал өңір газеті тілші ағамыз. Сонымен қатар Бағдат Ізмағамбет, Жайық Пресс газеті тілшісі. Және ТДК 42 арнасының тілшілері Эльмира Рахмешова, Жанат Қайырғожина. Бүгінгі студиямызға қош келдіңіздер, құрметті әріптестер. Жалпы жастардан бастайық. Тілші немесе журналист болу өздеріңізге ұнай ма? Бағдат, сізден бастасақ. Әрине ұнайды. Енді ұнағанда бұл ең біріншіден әрбір адамның өзінің сүйіп жақсы, жанына жақын іспен айналысқан жөн ғой. Сондықтан да өзіміз осы университет қабырғасын бітірмей жатып осы салаға еніп кеттік деп айтуға болады. Ең бірінші өзім жұмыс тәжірибемді радиодан бастадым, содан кейін газетке келдім, телеарнаға. Солай-солай жалғасып кеттік, әлі күнге дейін жұмыс жасап жатқан жайым бар. Жалпы енді мәселе, ұнайды деген мәселеде әрбір мамандықтың түрлі қырсыры болады ғой. Қиыншылықтары да бар, бағана айтқан жеңілдіктері бар. Журналист болудың бір үлкен қиыншылығы, журналист ең біріншіден өзінің ойын қоспай қоғамда болып жатқан қандай да бір оқиғаның я болмаса өзекті мәселелердің байыбына барып нақты ақпараттармен нақты пікірлермен халықтың көңілінен шыға білу. Сондықтан әлбетте мен осы өзімнің тәжірибемде өзімнің біліктілігімді арттыра отырып және де өзіме халықтың осындай артқан жауапкершілігін сезіп. Осы саланы өзіңіз сүйіп таңдадыңыз ба, әлде өмірдің ағымымен келіп қалдыңыз ба осы салаға? Сүйіп таңдадым деп айтуға болады. Бірақ сүйіп таңдағанда адам бірінші оқуына баратын еді, журналистиканы мен оқуына бара алмадым. Өзім мүлдем бұған қатысы жоқ мамандық иесімін. Алайда бағанағы айтқан мектеп бітіргеннен кейін қазақ тілі әдебиетінен жақсы болғасын, азын шоғын бір әудемейтін қазақ жоқ дейді, өлең жазып жайлап өнерге қарай жақын болғасын осы саладан бастап кеттім. Бірінші курсты оқыдым да, содан кейін сырттай ауысым да, сол осы іспен айналысып кеттім. Өзіңіз ұнайды қазір? Әрине, әрине. Эльмира ханым, мен өзім бала кезімнен осы салаға келуді арманда өскен жастардың бірімін. Аға апаларымызға еліктеп осы салаға келіп тілші болып қалам алып қолыма осы жаңалықтар бөлімінде жүргізуші болсам немесе тілші болсам деген арманым болатын. Бүгінгі таңда сол арманым орындалып соның арасында тәжірибемді шыңдап осы аға апаларымыздың соларға еліктеп солардың білімін білігін өзімнің бойыма сіңіріп жүрмін. Рахмет. Осы тақырып жөнінде арнамызға хабарласқан көрермен бар екен тікелей эфирде. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен мына бірінші, менің ешқандай сұрағым жоқ. Мен тек мына Орал өміріндегі барша осы журналист тілшілерді тек құттықтағым келеді. Осы үлкен, айта беріңіз. Үлкен біріншіден осы журналист мына тілшілерімізге Орал өңіріндегі мына келіп отырғанымызға бүгінгі дендеріне саулық тілеймін. Айта беріңіз, естіп тұрмыз. Зор, өте творчестволық табыс тілеймін. Отбасыларына амандық. Айта беріңіз. Дендеріне саулық тілеймін. Аха, рахмет. Еңбектері жемісті болсын деген біледі. Рахмет. Рахмет. Мынау енді бүгінгі қадірменді әріптестер, бүгінгі еңбектеріміздің жемісі деп жатырмыз. Арнамызға хабарласып өз құттықтауларын білдіріп жатыр сіздерге, барлықтарымызға бүгінгі мерекемізбен. Серік аға, өзіңізге бір сұрақ енді. Басқа сала мамандарының пікірлері бойынша журналистика мамандығын ең жеңіл, қиыншылығы жоқ сала деп есептейді. Ал негізінен ең қиында тырымсыз еңбекті қажет ететін осы сала екенін біреу білсе, біреу білмейді. Осы төңірегінде айтып берсеңіз. Біріншіден ондай пікірмен келісе алмаймын, себебі сарапшылардың айтуы бойынша журналистика мамандығы
өрт сөндірушілермен, мына төтенше жағдайға байланысты еңбек ететіндер бар, сосын шахтерлардан кейін үшінші орын дейді. Яғни өмірінің ұзақтығы жөнінен. Себебі көптеген журналистер, әріптестеріміз, мысалы әлемдегі түрлі қауіпті, қақтығыс болып жатқан жерлерге барады, апат жерлерге барады. Сосын журналистік мамандығы мен жеңіл деп айта алмаймын. Бұл да өзінің тынымсыз еңбек ететін. Себебі журналист ол 24 сағат бойы демалмайды, әсіресе ойы мен санасы демалмайды деп айта аламын. Сондықтан бұл өте күрделі мамандық. Бұны тек сонда істеп еңбек еткен, ыстық су көрген адамдар ғана біледі. Біздің саланы қара халық пен үкімет арасындағы байланысты тұратын көпір деп жатады. Осыған келісесіздер ме? Шындық па осы? Әрине, келісеміз. Себебі қоғамда болып жатырған барлық жаңалықтарды, өзгерістерді халыққа жеткізіп отыратын осы журналистер қауымы анық-қанығын түсіндіріп, олар болмаған жағдайда, мысалға, қоғамдық көлікте жолақты өзгергенін де білмей қалып, мысалға, тұрғындар көптеген түсініспеушіліктер болар еді. Осы журналистердің арқасында, олардың түсіндіруінің арқасында, шыдамдылыққа, төзімділікке шақыруының арқасында, мысалға, көптеген жолдарда жөндеу болып жатқанын біліп, көп нәрседен хабардар болып отырады. Рахмет. Тағы да арнамызға хабарласқан көрермен бар екен тікелей эфирде. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Алло. Саламатсыз ба? Алло. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен экрандағы бүгінгі тікелей эфирден журналистика күнімен Бабат Измағанбетті журналистика күнімен құттықтайын деп едім. Ақтайдағы апасы Күләш, сосын жездесі Болат. Баршамызды да құттықтаңыз апа. Ортақ мереке бол. Асқат жездесі Гүлнәр деген апасы. Журналистика күніне құттықтап еңбегіне табыс тілеп, бақытты өмір сүрсін, творчествоға табыс тілеймін. Рахмет. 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 Аха. Рахмет. Құттықтау жаңа жолдап жатыр өзіңіздің туғандарыңыз, апаларыңыз. Бұл күн, бүгінгі күнде бақ өкілдерінің басына қонған бақ деп жатамыз, басына қонған бақ деп жатамыз. Яғни таразыға салатын күн, немесе жүрек жыршылары журналистердің төл мерекесі деп жатырмыз. Күніне 24 сағат, аптасына 7 күн сақадай сай тұратын тұтас ұжымның сондағы көздеген бірақ мақсат. Ол тек қана халықтың игілігі үшін қызмет ету біздің саланыңыз. Осы шындық па? Жанатқан. Әрине, расымен де біз не жасасақ та осы халықтың жаңа құлағына, халықтың ойында ақпар барсын, белгілі бір мәліметтерден хабардар болсын деген мақсатта жасаймыз. Біз ақпаратты қалай таратамыз, халық сол күйінде қабылдайды. Мысалға, егер біздер жаңағы уақытылы таратып, уақытылы жаңағы хабарды уақытылы жеткізсек, халықта уақытылы хабардар болып, әсіресе мысалға көктемгі, мысалы, су тасқыны кезеңдерінде белгілі бір апатты жағдайларға байланысты біздің журналистеріміздің тез әрі жылдам уақытылы ақпарат таратуының арқасында біздердің халқымыз көбіне жаңағы алдын ала оқиғалардың бір қажетті шешімдер шығарылып отырады. Сондықтан да біздің журналистердің жалпы халықпен жұмыс жасаудағы еңбегі аса зор деп есептеймін өзім. Тағы да бір қоңырауымыз бар екен тікелей эфирге шығып жатқаннан. Саламатсыз ба? Алло. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен бүгінгі тікелей эфирдегі журналистерге алдымен бүгінгі төл мерекелеріңіз құтты болсын деп айтқым келеді. Екіншіден мына тілшілер қауымының арасындағы ең байырғы тәжірибелі тілші Орал өңір газетінің бұрыннан келе жатқан майталман тілшісі Серік Ықсанғалиға мерекеңіз құтты болсын, жазарыңыз көп болсын деп отырып, тілшілік қызметіңізде ең сәтті шыққан мақалаңыз қандай және ең бір қиындыққа кездескен сәтіңізбен бөліссеңіз деген пікір айтқым келеді. Есімім Гүлнәр Жәрденқызы, қала тұрғыным. Аха, рахмет. Рахмет. Бүгінгі барлықтарыңызды мереке құтты болсын. Серік ағам, енді ардагер тілші ретінде сізді бағалап, еңбегіңіздің жемісін көріп бағалап жатыр. Сіздің жаңа ойыңызды біле кетейік, осы бүгінгі қара халық пен үкімет арасындағы бізді көпір деп жатырған осыған келісесіз бе толықтай? Байланыстырып тұратын. Бірінші енді қара халық деген сөз кішкене ыңғайсыз. Бұқара халық деген, бұқара өзіміздің жерлестеріміз ғой, көрермендеріміз, оқырмандарымыз деген. Енді менің журналистикаға
келгеніме бірталай жыл болды. Мен ең бірінші мақалам 71 жыл 1 қаңтарда дейін өмірге келді, сол жарияланды. Бірақ мен жаңадай бірден журналистке қазығуға барған жоқпын. Пенсиютқа түстім, қазақ тілі әдебиет мамандығын бітірдім. Сосын 78 жылдан бастап тікелей сол журналистикпен айналыстым. Енді 78 жылдан бері 26 жыл болды мен журналистикада. Арасында енді мұғалімдікті істегенім бар, ұстаз болғаным бар. Енді ең сәтті мақалалардың бәрін айтып шығу қиындау, қиындау енді дәл есімде жоқ. Нелер енді кейбіреулер енді орташа болды. Енді негізі шығармашылық не адам ретінде кейде ай бір қайнау ішінде кетті ау деп өкініп жатамын. Ал дегенмен мынау осы соңғы кездегі соңғы жылдағыны айтайын, жақсы мақалам деп. Мына жақында 22 маусым Ұлы Отан соғысының басталу күніне арналған боздақтар біздің жерлестеріміз жөнінде, бір екі жерлесіміз жөнінде шағын ғана мақалам шықты. Соны өзім бір сәтті мақаламның бірі деп есептеймін. Енді сәтсіздіктер болады ғой, бір мына мүмкіндігі шектеулі адамдарды жазу сәтінде де бір кездесті, бірақ әйтеуір күш жігер жұмсаудың арқасында, сосын бір адамдардың түсіністік танытуының арқасында ол мәселе шешіліп, сол мақала жазуға мүмкіндік болды. Негізі ондай да кездесіп жатады. Енді ол барлық әріптестерінің де қатарында болар, ол тәжірибелі, тәжірибені беске қарамайтын болар. Өмір ғой енді, бірде сәт шығып жатады, бірде олқылау шығып жатады дегенде. Біздің жұмысымыз солай ғой, бір үміт бір өкініш деген болады ғой, жұмыс болғасын. Осы айтайын деген. Рахмет. Қадірмен телекөрермендер, бүгінгі мерекеміз, төл мерекесі осы журналистер күніне арналған бүгін журналистер күні. Осы мерекеге орай бүгінгі тікелей эфирімізде журналистика мамандығы саласының қызметкерлерін құттықтауларыңызға тікелей телефон нөміріне хабарласыңыздар. Біздер сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз. Ал енді жалпы осы саланың, Бағдат мырза, өзіңізден бастайын, жалпы осы саланың қандай қиыншылықтары бар журналистика мамандығының? Өздеріңіздің көңілдеріңізден шықпай жүрген қандай қиыншылықтары бар жалпы? Мана жақсы айтып жатырсыз ғой, билікпен бұқараны байланыстыратын алтын көпір деп. Шын мәнінде солай. Былай қарап отырсаңыз, тарихты бізге тәлім алу үшін берген дейді ғой. Тарихты мысалы оқып отырсақ, мына осы жуырда ғана біздің Жайық Пресстің қабырғасында 95 жылдық аталып өтілді екі облыстық газеттің. Сонда 1911 жылдары бастауындағы Ғұмар Қараш Елеусін Бұйриндар тұрған Қазақстан газетінің шығуына мысалға бір көңіл бөлсек, сонда жарияланған мақалалардың жалпы сипатына мына Қазбек Құттымұратұлы деген әріптесім бар, соның барлығын аударып біздің тілге, яғни төтеден қазақшаға аударып, соны жаңағы үлкен еңбек етті. Сонда қарап отырсаңыз, жалпы сол кезде қылышынан қан тамған мына патша үкіметі кезінде салқын саясаттың кезінде базардағы бағаларды айтып, бана айтып отыр ғой әріптестеріміз, базарлағы бағалардың көтеріліп кеткендігін айтып, сондай бір қоғамдағы өзекті мәселелерді сол кездің өзінде қорықпай айта білген. Қазақстан деген газет ашу өз алдына еліміздің, кейін еліміздің атауына аталады. Жалпы мен ойлаймын, сондай еңбек журналист деген қазіргі таңда журналистерге көбіне банағы шындықты айту деген мәселе бар. Бірақ енді шындықты айтқанда да асыра сілтеп кету емес, қазір көп жағдайда соны кездестіріп жатамыз. Көбіне қазір көп біреу асыра сілтеп бұрмалап кетіп жатады. Дәлелсіз бір шындықты 100% бұрмалап кетеді. Дәлелсіз ақпарат. Сосын бана айтқан, әрбір жерде енді өзінің саясаты бар ғой, мысалы телеарнада эфирдің саясаты бар деген сияқты. Бірақ та дегенмен де журналистер үшін қазіргі таңда өз ойын, банағы айтқан ақиқатын айту ең бірінші қиындықтардың бірі. Және екіншіден, сосын мысалға біздің бұқаралық ақпарат құралдарына қарағанда шетелдердегі бұқаралық ақпарат құралдарына жағдай жақсы жасалған. Сөзіңіз аузыңызда, кешіріңіз. Арнамызға хабарласқан тағы да көрермен бар екен. Сәлематсыз ба? Алло, сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба? Бүгінгі мына студия қонақтарын, журналистерді бүгінгі төл мерекелерімен шын жүрегімізден құттықтаймыз. Сонымен қатар Айдос мырза, сізді арнайы құттықтағым келеді. Еңбегіңіздің жемісін көріңіз, творчестволық табыстар тілеймін сізге. Деніңіз сау болсын. Рахмет, сау болыңыз. Рахмет. Мынау енді еңбегіміздің жемісі деп жатырмыз, бүгін арнамызды құттықтап жатыр. Жаңағы сұраққа орала кетсек, Бағдат мырза, осы Эльмира ханым, Жанат ханым, сіздерге осы журналистика саласында қандай қиыншылықтар бар? Өздеріңіздің көңілдеріңізден шықпай жүрген қиыншылықтар? Енді біздер күн сайын жаңағы жаңалық іздейміз, күн сайын халыққа бір жаңалық, жағымды жаңалық жеткізгіміз келеді. Сол уақытта өкілетті органдар, мемлекеттік мекемелерден бізге ақпараттар алуда қиындықтар туындайды. Ол рас, жасыратыны жоқ. Сондай кездерде қиналып қаламыз. Негізінде біз жаңалықты жеткізген кезде қай жағынан да қандай жаңалық
жаман жаңалық болсын, жақсы жаңалық болсын, халықтың алдында, арасындағы тұрақсыздықты болдырып болуымыз керек. Сол мақсатта біз халыққа жақсы болсын, жаман болсын, оны түсіндіріп жеткізе білуіміз керек. Деп ойлаймын. Мен кішкене ойым қосып кетейін, осы жерде журналистің басты мақсаты шындықты айту деп көбіне айтамыз ғой. Ол енді рас, ақиқатқа біз жүгінеміз, ақиқатқа тоқтаймыз. Бірақ дегенмен де кей кездерде біздің халықтың алдындағы жаңағы халықтың бірлігі, елдің тыныштығымен саралап таразға салып келіп қалған кезде кейбір шындықтарды бізге іште өлтіруге тура келетін сәттер болады. Іштен тынуға, іштен өлтіруге. Себебі мысалы айтайық, бір ақпаратты тек халық қалында таратып жібердім. Ал екінші күн алдында бүкіл халық көшеге шықты, қиратты, үлкен басын жаңағы Құдай сақтасын, ондайдың бетін әуелі қылсын. Соғыс басталып та кетті. Ал ол шындық кімге керек? Сондықтан біз үшін, журналистер үшін елдің ішіндегі тұрақтылықты сақтау, халықтың өзіміз осы тәуелсіз мемлекет болып аяғымыздан енден тұрып келе жатқан кезде бұл тәуелсіздікті құлатуға біз жұмыс жасауымыз керек, кешіне соны діңгегін бергетуге жұмыс жасауымыз керек. Барша әріптестерімді мен мысалы осы эфирде пайдаланып айтқым келеді, кей жағдайда шындық өлетін сәттер болады. Мен толықтырып жіберейін. Осы тұрғыда бір айта кетейін, Бағат мырза, құқық қорғау органдарының басшылықтары мысалы біздің осы ашықтықты айтып жатқандарымызды олар әлі күнге дейін түсінбейді. Бұрмалаушылық деп жатады, жаңағыдай біздер олардың арасында да жаңағыдай қиыншылықтар жағдайда болып жатады. Ал соны біздер көрсеткен кезде ол кісілер түсінбей жатады. Осы тұрғыда қандай ойыңыз бар? Маған дұрыс айтып отыр ғой, жақсы пікірлер айтып отыр. Толықтай келісемін Жанаттың пікірімен. Жалпы мына елдің тыныштығы ең бастысы ғой. Елдің тыныштығы. Бір кейбір басылымдар бар, бағанағы атын айтып түсінбей ақ қояйық, бірақ та елдің арасында сондай бір шаңырағын шайқалтатын әңгімелерді қосып, бана бір жоқ нәрселерді, я болмаса зәредей нәрсені даулы үлкен қылып көрсетіп, соны бір өздеріне мақтаныш санайтында, мақтаныш сияқты бір өзінің несін қалыптастырып, сондай бір сол ақиқатты айтқан үшін елдің алдында бір арзан беделге ие боламын деген журналистер бар, жоқ емес, оны ашық айту керек. Бірақ та бағанағы айтқан шындықты да сәнімен, кәдімгі баяғыда бабаларымыз ешқашан бір бүлік көтеріп айқай шығармаған ғой, ханға қарсы сөйлемеген. Мына ағамыз жақсы айтып болатын болар, қашанда айтқанда да әр нәрсенің байыбына барып, ақпаратты бір халықтың жүрегіне жақсы жететіндей, бағанағыдай бүлік туғызбайтындай, айқай туғызбайтындай жағдайда. Бұл орайда бұқаралық ақпарат құралдарының рөлі өте маңызды, бағана жанат айтып өткен. Себебі елдегі тыныштықты, елдегі барлық жағдайларды біздер жеткізіп отырғанда, халық құлағын тұрып тыңдап отырғаннан кейін олар тап солай ойлап қалуы мүмкін. Сондықтан да бұл жерде өте бір сақ болу керек, бұл журналистің ең бастысы деп ойлаймын. Серік аға жалғастырамын. Серік аға, мысалға журналистика мамандығынан айтып жатырмыз, ашық шындықты халыққа жеткізе білу керек деп. Осы тұрғыда өзіңіз пікіріңіз, журналистика саласына келіп жатқан жас журналистерге айтар ақыл ой пікіріңіз, шынымен де бүгінгі қоғамда ашық шындықты айта жеткізе білу керек пе? Енді біріншіден мен осы шындық жөнінде айтайын, мен екі дәуірді басынан кешірген адам, кеңестік дәуірді. Ардагер ұстаз тілші ретінде сізге сұрақ қойдым. Кеңестік дәуірде шындық енді көп айтылған жоқ. Онда ұлы мәртебелі цензура деген болды. Цензураның енді кейбір дұрыс жерде болды, кейбір бұрыс жерде болды. Мен мысал келтірейін, ол кезде майдангерлер жөнінде көп жаздық, себебі ол ардагер ағаларымыздың көзі тірі болды ғой, арамызда болды. Сонда неміс нацистерінің жасаған жауыздықтары жөнінде емін еркін жазасында жапон соғысқұмарларының жаңағыдай адамзатқа жатқылықтары жөнінде жазуға тыйым салды. Мен таңғаламын, енді екеуі одақтас болды десем цензура рұқсат етпейді. Ол кезде бір шағын кітапша болды баспасөз бетінде мемлекеттік құпияны. Сонда жазған арасында бәрібір емес пе, екеуі де жау болды, екеуі де қылмыскерлер деп табылды. Сондай бір ұсақ түйек нелер болды. Енді ол кезде шындық әлгі медицина тілімен айтқан дозаланып берілді. Яғни белгілі бір мөлшерде одан артық шығып кетпеу керек. Енді қазір мен қазіргі заманда. Сосын оның бірақ бір жақсы жері ол заманның. Сын мақала жазсаң міндетті түрде шығара алынады. Ол кезде аупартком бар, ол кезде партком деген бар жаңағы. Не жіберілген, кемшілік жіберген адамдар, қателік жіберген адамдар жазаланады, қылмыс жасаған адамдар қылмысқа тартылады. Әсіресе ол кезде біздің қазіргі егемен сол кезде социалист Қазақстанның филетондарының нәтижесі міндетті түрде соттың үкімімен аяқталып отырды көбіне. Мына қылмыс жасағандар, қазір мен филетон көрмеймін, филетон жаза да алмайсың. Қазір неге? Себебі қазір шындыққа ешкім жауап бермейді, нәтиже қолданылмайды. Яғни
Оған шаралынған жөн ештен айтылмайды. Бірақ енді сіз ардагер тілші ретінде айта кетейік. Жастарымыз бірақ шындықты қазір уақытта айта білу керек қой. Айта білу керек. Халыққа жеткізе білу керек. Мына халыққа жеткізе білу керек. Мына әріптесім дұрыс айтты. Яғни ол шындық арандату мақсатында қолданылу керек. Бұрмалаушылық болмау керек. Бұрмалаушылық болмау керек. Енді шындықтың да шындық, әркім шындықты әртүрлі түсінеді, әркімнің өз шындығы бар. Қазіргі заманда оңды солды айтып атады, шындықтың дұрысы да бұрысты айтылып атады, жаңағыдай нәтижесі болмайды өкінішке орай. Сосын мына ақпарат алу жөнінде. Ол кезде біздің кезінде, кеңестік заман кезінде ақпарат алу жеңілдеу болды. Мысалы, құзырлы органдардың өзі ақпарат беруге мәжбүр болды. Себебі ол кезде аупартком бар, бәрінің төбесінен қарап отырады, партия бар дегендей. Бірақ жаңағыдай ақпараттың өзі белгілі бір мөлшерден асып кетпеу керек. Бірақ сонда да әйтеуір ақпарат алынды. Қазір кейбір құзырлы орындарға жолай да алмайсың, жақындатпайды, баспасөз хатшысынан сұраңыз дейді. А сен бір тікелей ақпарат алғың келсе, қиындыққа тап боласың. Ал оның өзі енді неге шындық неге сүйеніп жатылады? Шындық ақпаратқа сүйеніп жатылады, ресми ақпаратқа кейде. Мысалы кейде ресми емес адамдардың куәлігіне сүйенуіңе тура келеді. А бірақ кейбір адамдар қазір ойбай баспасөз хатшысы бар, ойбай тағы бірдеңесі бар, содан сұраңыз, рұқсат алыңыз. Осыдан кішкене сергақ, осыдан 20 жыл 30 жыл бұрын кейін қарай ысырлап кетейік. Қазіргі уақытта өзіңіз білесіз, интернеттің дамыған заман қоғамда. Интернет бар қазір, компьютер бар. Біздің тіршілік бізге де мысалы қазір ыңғайлы. Компьютерге отырып, өзің не жазғыңды жазып, соны жібере саласыз. Осыдан 30 жыл бұрын, 20 жыл бұрын сіздер интернет болған кезде қалай қызмет еттіңіздер? Қалай қызмет еттіңіздер? Онда қызмет еткенде бір мәселені кеңінен жазу үшін кітапханаға барасың. Энциклопедиялар болды, түрлі анықтамалар болды, сөздіктер болды. Соған сүйеніп, сосын отырып жазасың. Себебі ол орыстың сөзі бар, что написано пером, не вырвешь топором. Ол енді нақты жиналған ақпарат, заңды ақпарат. Оған ешкім шүбә келтірмейді, ешкім бекерге шығара алмайды. Сондай. Бірақ дегенмен жаңағыда айтып отырмын мен, ол кезде қандай ма болсын мемлекеттік орындардан ақпарат сұрау жеңілдеу болды. Қанша дегенмен ол кезде ол біздің аудандық комитет істедім мен 15 жыл. Аудандық партия комитетінің органы дегесіне олар амал жоқ, мәжбүр. Бірақ жаңағыдай берілген ақпарат белгілі бір мөлшерден немесе белгілі бір деңгейден аспайды. Қазіргі қоғаммен айырмашылығы бар ма? Үлкен жер мен көктей айырмашылығы. Қазір мысалы мен ойлаймын, жас әріптестеріме жұмыс істеу жеңіл. Диктофон бар, видео камера, бейне камерасы бар. Ал кез келген уақытта шыға алады. Құлшыныс жақсы. Мен кейбір жас әріптестерімнің талпынысына, құлшынысына, жігеріне сүйсіне қараймын. Бізде ол кезде жасыратын жоқ. Бұлай болмайды, бұлай болмайды деп сосын амал жоқ, көбіне көп әрекет жасағанда белгілі бір шеңберден шығып кетпеуге тырысасың. Қазір енді олар әріптестеріміз, енді арасында мынау бар, енді атын атап түсініктемей ақ қояйын, жаңағы Бағдат әріптесім айтқандай шектен шығып кететін. Бірақ енді ол енді әркімнің журналистік кәсіби шеберлігіне немесе өз кәсібіне жауапкершілікпен қарауына байланысты олар. Рахмет. Жанат ханым, сізді енді белгілі ТДК-42 арнасының тілшісі ретінде таниды. Осы тілші мамандығының қаншалықты қиындығы бар өзіңіздің, айтып өтсеңіз? Енді әр саланың жалпы өзінің қиындығы өзінің жаңа жұмысындағы. Мысалы біреулер айтып жатады, мысалы басқа сала мамандары айтып жатады, журналистика мамандығы ол жеңіл. Енді қазақта айтады, құдықтың сыртындағы бәрі ақылды. Негізі еңбек сапасы талап ететін осы. Мысалы қараңыз, біз біреуден ақпаратты алу үшін біз қиындыққа кездесеміз, маған бері айтып жатыр. Ал сол қиындық болдырмас үшін сол кісінің тілін тауып іші бауырына кіріп кейде тіпті кәдімгі өзінің арынды да жаңағы ұмытып кетіп сол ақпаратты беру үшін сол алдында кішірейгің келмесе де бір адамдар алдында кішірейіп әкелеп мәкелеп сәкелеп ақпаратты алуға тура келетін сәттер болады. Ал сонда ол біз үшін мысалға кім айтады жеңіл жұмыс деп? Қазақта айтады, құдықтың сыртындағының бәрі ақылды. Біздің саланы білмейтін адамдар солай айтады. А біздің салада жұмыс жасап сол қазанда қайнап жатырған адамдар айтпайды ол біздің саланың ең жеңіл жұмыс деп. Біздің сала керісінше жаңа Сергей ағамыз айтып кетті ғой, өте жауапты әрі қиындығы мол жұмыс біздің жұмыс деген. Осы жерде әріптестеріме бір айда қосалқы айтайын дегенім, біз кезімізде көп оқыдық, әлі де оқимыз. Әлі де ғаламтордан өзімізге белгісіз ақпараттарды тауып соған мәз болып отырамыз. Қазір жас әріптестеріміздің кемшін жері оқуға жоқ. Негізі журналист барлық саладан хабардар болу керек. Экономикадан бастап медицинаға дейін. Себебі оның мамандығына керек. Терең білу мүмкін міндетті емес, бірақ хабардар болу керек. Себебі ана медицина саласының өкілі немесе техника саласының өкілімен сөйлескенде ақымақ болып немесе бір хабарсыз болып көрінбеу керек мүмкіндігінше. Сол адам сонда қажет ақпаратыңды аласың және тіл табасың сол кісімен, сол саланың маманымен деп ойлаймын мен.
Біздерін мүмкіндігінші менен ауданда болдым, ондай керен кең көлемді болмағымен мүмкіндігінші үнемі оқып отырдық. Қай сала болсын жатсынбай бәрінде оқып отырдық. Оқу керек, білу керек, көбірек оқу керек. Манат мырза, жаңат ханым айтып кетті, өзің әріптестіңіз. Бір адамдар мысалға интервью деп жатамыз, сұхбат беруге қарсылық білдіріп жатады. Осы тұрғыда өзіміз бар біздер алдына келіп әзер дегенде сол сұхбат алып жатамыз. Өзіңіздің басыңыздан өтті ме, немесе осындай неге апарып тіреді осы жағдай? Талай рет өтті. Неліктен ол кісілер шалқайып жаңағы сұхбат беруден қашады? Оның түрлі себептері бар, ол жеке факторларға байланысты. Бағанағы бір басшылар бар, мысалы тиісті сала басшылары, бағанағы экраннан көрінгісі келмейді көп, сөйлегісі келмейді, я болмаса пікір айтқысы келмейді. Бағанағы Серік ағамыз айтқандай, хатшыға жауады, хатшы басқасына жауады. Әлгі Бразилиядағы алады оқысып, андамында шабасып жүресің. Бұл үлкен қиындықтардың бірі, бағана жанатып өткен кезінде де мысалға бір, бұл қандай қай уақыттарда пайда болатын мәселе? Бұл бағанағы айтқан сыни материалдар жазғанда. Көбіне мысалға бір белгілі бір елді мекенде көпір жоқ екен, жыл сайын адамдар суға кетіп жатыр екен деп бір өзекті мәселе көтеріп, сосын бағанағы тиісті сала басшыларына хабарласасың ғой. Сол кездері бағанағы тартыншақтап, я болмаса сол жергілікті әкімдікке, ауылдың әкімін білесің, барсаң таба алмайсың. Ана ауылда дейді, мына ауылда дейді, сондай бір қиындықтарда сол кезде кешке сенің эфирге беретін сюжетің дайын болу керек біріншіден, мәтінің дайын болу керек, оның бейнесі түгел жабылу керек. Сондай жағдайларда бар. Бірақ түгел олай деп айта алмайсың. Бар, осы кеше ме жаңалықтарыңыздан қарадық, түрлі-түрлі осындай сала басшыларының интервьюлары бар берген ғой, сұхбаттарын. Мысалы біздер қоян-қолтық жұмыс жасаймыз, бағанағы марапаттап жатыр мысалы арналарда тілшілерді. Ондай адамдар бар. Бұл әлі де болса біздің қоғамдағы бір үлкен проблемалардың бірі деп айтуға болады. Мысалы шетелдеге барсаң, жаңағыдай сұхбат беру қашқақтап, немесе жаңағыдай енді жалпы тілмен айтқанда тәлпіштеніп жатады. Иә, сыйыр құйымшақтанып сол мәселені анау тартып мынау тартып ақырында кей кездері тіпті сапасыз материалдардың да шығатынына сол себеп болады. Себебі мамандар, білетін мамандар пікір айтпағасын жерде, егер пікір айтпаса онда бірдеңе жасырып тұр. Солай түсінеміз. Себебі халықта олар неге айтпайды екен деген сияқты пікір туады ғой. Мысалы неліктен сөйлемеді, мына жерде басшы сөйлеу керек еді, басқа біреу сөйлеп отыр. Қарапайым қызметкер құрылыс компаниясына барасың мысалы. Жазатайым оқиғалар болғанда басшылық болмайды міндетті түрде. Бағанағы айтқан қарапайым қызметкер бригадир әлгі екі түйе сегізде шығып біздер мысалға түйе жүргізушіміз тек қана, ал мына күнделікті жаңалықтарда тілші болып қызмет атқаратын мінекей Эльмира ханым келіп отыр. Қаншалықты қиыншылығы бар, жаңағыдай басыңыздан өтті ме? Әрине, күнделікті біз күнделікті жаңалық беруде бұндай жағдайларға тап келіп жатамыз. Әрбір мекемеге біз барған кезде олар айтады, бізге алдын ала сіздер келісіп келіңіз, біздер мысалға бүгін болған оқиғаны алдын ала келісе алмаймыз ғой кей кезде. Сондай жағдайларда оларға барып ақпарат алғымыз келсе, олар бас тартып, ертең кел, бір сүгін кел деп біздің эфирге шығу керек жаңалығымызды кешеуілдетіп, жаңағы алға қойған жоспарымыздың орындалмауына себепші болып жатады. Менің ойымша ондай адамдар, білмеймін, сол уақытта ақпараттан хабарсыз болуы өз жаңағы өзінің атқарып отырған мамандығын толық меңгермегендігінен де болар деп ойлаймын кей кезде. Артық айтсам кешірім сұраймын енді. Соның салдарынан жаңағы біздің ақпараттарымыз шын мәнінде де халыққа толық мәнде жете алмай жатады. Мына айтып өтейін, журналистер әлгі қасқыр болу керек дейді ғой. Бағанағы ақпаратты жинай-жинай, бағанағы біреуден тауын қайтады, анда барасың, анау сұхбат береді, мынау бар. Тап осындай әп-әдемі Эльмир сияқты қыздардан қасқыр жасайтын журналистика саламыз. Кеше ғаламторда отырсам, Серік ағаға әріптестері құрметті, ғаламторда отырсам кеше, бүгінгі біздің төл мерекеміз журналистер күнін айтулы мерекені жыршы, жазушы, саясаткер ағаларымыз, бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері ерлеген күн деп жатыр бүгінгі күнді. Осыған келісесіз бе өзіңіз? Енді әркімге өз мамандығы қымбат қой, өз мамандығының мерейінің биік болғаны жақсы ғой, дұрыс болар еді. Мақтағанға кім келіспейді, жанымызға жағып тұр келсеміз. Кеше ғаламторда отырсам сондай пікірлерін жазып жатыр жаңағы жыршы, жазушы, саясаткер ағаларымыз, бүгінгі төл мерекемізді айтып жатыр жаңағы бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері ерлеген күн деп. Осы шындық па? Ерлеген дегенде иә, солай да болар енді. Бүкіл бір жыл бойы әлгі 8 март сияқты ғой бұлдар. Бір жыл бойы жасаған жұмыстың нәтижесі де көбіне билік тарапынан да бағаланып ататын күндердің ерін бірі. Сондықтан біздер ерлеген күн болу керек солай. Бүгін мереке болғаннан кейін осы саланың қиыншылықтары емес, бір жақсы жағынан қаншалықты қызықты
жағдайлары бар, қызықтары бар, соны айта кетсеңіз осы саланың. Қызық енді бұл мамандықтың бір жақсы жері, көп адаммен таныс боласың ғой, әкімнен бастап әртіске дейін. Кейбіреулермен жақсы қарым-қатынаста болып кетесің, кейін қалыптасып дегендей. Ең құрығанда әйтеуір бір керек нәрсеңді сұрап біле аласың дегендей. Сосын жаңалықтар білесің онда, себебі адам әр нәрсені біліп тумайды, өмір бойы үйренеді, өмір бойы оқиды, өмір бойы біледі ғой. Сол қазір енді мынау заман деген өзі зулап қарыштап зулаған заман ғой, әр кез келген бір жаңалықты куәгер боласың, содан хабар аласың дегендей. Әйтеуір мына басқа мамандық, мысалы мәселе біздің мұғалімдер, өкінішке орай олар көбіне төрт қабырғадан шыға алмайды, оның да өзінің мамандығы сондай ғой. Біздер енді әр жерге барамыз, көп нәрсені көреміз дегендей, таныстамыз, білеміз дегендей. Кейбір сондай тұйық мамандықтар бар, мынау біздің журналистік мамандығы. Енді көп адаммен бір күнде қанша адаммен сөйлесесің, пікірін аласың, пікірін естисің, өз пікіріңді айтасың дегендей таныс боласың. Ал сондықтан меніңше бұл мамандық әсіресе жастарға қызық, ерекше қызық болу керек. Біздер енді көп нәрсені көрдік қой, тәжірибеміз бар. Жаңа Бағат мырза айтып кетті, бұл салада мен негізі кәсіби білімім жоқ деп. Менің де кәсіби білімім жоқ осы салада, менің де мамандығым негізі басқасынан. Бірақ осы сала қызықтырғаннан кейін осы салаға қызмет атқаруға келіп жатырмыз. Иә. Қызықты болғаннан кейін қиыншылығы да бар, қызығы да бар бұл саланың. Жаңа айтқаным, қаншалықты қызықтығы бар осы саланың? Енді жаңағы әртүрлі адамдармен сөйлескен сайын әртүрлі бір кітаптар оқып шыққандай боласың кейде. Бір кейбір бір адамдар болады сондай көңіл көкжиегі өте кең, кәдімгі бір толық бір энциклопедия сияқты сондай. Сондай адамдар бар. Кәдімгі сондай адамдармен сұхбаттасқан кезде өзін бір өмірге жаңа келгендей, бір құлшынысында арты өмірге деген сондай бір жақсы бір әсерленіп қайтатын кездерің болады. Сондай кезде кәдімгі журналист болып жұмыс жасағың келіп, сондай адамдармен тағы да сұхбаттасқың келіп, сондай жағдайлар болып тұрады. Енді біз сөзсақ бірдей емес, тиісінше кей жағдайлар керісінше болып жатады. Енді бұл біз өзіміздің жұмысымыздың реті сондай ғой енді. Солай. Рахмет. Арнамызға хабарласқан тағы да көрермен бар екен. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Тыңдап тұрмын сізді. Саламатсыз ба? Мен Ақтай қаласынан хабарласып тұрмын. Аты жөнім Айгерім. Мейрамдарыңызды құттықтаймын, төл мерекелеріңіз құтты болсын. Айтыс мырза, сізді және сіздің 42 ТДК каналын барлығын мерекелерімен құттықтаймын деп звондап отырмын. Творчествоға табыс тілеймін сіздерге. Рахмет. Мінекей біздің еңбегіміз жемісті жатыр, сонау Ақсай қаласынан хабарласып бізді құттықтап жатыр. Бағдат мырза, осы саланың жаңағы Серік ағамыз айтып кетті, Жанат ханым айтып кетті. Енді өзіңізді бір қызық жағдайлар, қызықты оқиғаларын айтып кетсеңіз. Енді қызықты жағдайлар өте көп. Бана Серік аға айтып отыр ғой, журналистің бармайтын жері жоқ, баспайтын тауы жоқ. Түрлі сала басшыларымен де, қарапайым қызметкерлермен де сұхбат алып, бағанағы жан жақты болуға адамға жағдай жасайды. Мен өмірімде көп тәжірибені осы журналистика саласында жүргеннен ақ оқындым, үйрендім. Мана айтқан түрлі-түрлі алқапқа барып егін егіп жатқан диқаншыдан да сұхбат аласың, әкімдіктегі отыратын жиналыстардан, мана келелі кеңестерден де түрлі жан жақтан. Енді ең бір қарапайымына тоқтап кетсем, осы сіздердің телеарнада 4 жыл жарым қызмет еттім. Бүкіл жастығым осы жерден басталды деуге болады. Сол кезде мында Олег Писаренко деген оператор бар. Сонымен біздер осы Ақжайық ауданына бардық, бір адамдарға қасқыр шауыпты. Содан қасқыр шауыпты, соны түсіруге барды. Барса қақаған қыстың іші бағанағы қасқыр таба алмайсың ғой. Біздерде мына телеарнаның саясаты бойынша мысалға әрбір жазған мәтіннің үстінде видеосы сәйкестеніп жабылу керек. Сондықтан мына қасқыр таба алмайсың, ол кісіге шапқандығын қалай көрсетеміз деген сияқты ой туды. Содан осы жердегі бір телеарна журналистерінің бағанағы еңбегінің өте зорлығын байқауға болады. Содан көліктің ішінде отырып мақұлдастық қалай етеміз. Содан мен мысалға ауылдың тұрғыны болып киінетін болдым, бір сол жердегі кісілерден киім алып, постановочный деген бар, білесіздер ғой. Содан қасқырдың шапқанына дейін барлығын итті түсіріп көшедегі сені әкеліп көрсеттік. Ана жерде қыран топан болып, ана соны шығару үшін бір 2 минуттық материал үшін жарты күніміз кетіп, сондай бір қажырлы еңбекті атқарып, сондай бір қызықты жағдайлар болады. Бір жағынан қызықты, бір жағынан қиыншылығы да бар. Қиыншылығы да мол, иә. Эльмира ханым, өзіңіз енді осы күндегі жаңалықтардың
ақпаратын жинап жүретін өзіңіз тілшісіз. Бағдат айтпақшы, бізде де ондай жағдай болған болатын. Бір сюжетте ішкі істер басқармасынан алған ақпаратымызды осылай бейнемен жауы керек болды. Бірақ бізде жаңағы сәйкес келетін бейне жоқ болды да. Содан біз жандасты ұрық алып киіндіріп, бет аузына жаңағы бетперде кигізіп, дүкенге кіргізіп, дүкеннен жаңағы дүкеншіні қорқытып, сөйтіп алтын бұйымдарды, дүкендегі ақшаны ұрлатқызған едік. Оның жандос екенін эфирден көргенде ешкім де байқамай қалған. Сондай қызық сәттер болды. Негізі көре-көре көсем боласын, сөйлей-сөйлей шешем боласын дейді ғой. Бұл салада біз күнделікті көріп, біреуден үйреніп жатсақ, біреуден бір нәрселерден жиреніп жатамыз. Пайдасы өте мол. Мысалға мен өзім өмірде көрмеген нәрселердің бәрін көріп, осы салада өмірлік көзқарас көкжиегім кеңейіп кетті деп ойлаймын. Жалпы осы тұрғыда жастардан бірінші айтып өтсек, осы сала мамандық өздеріңізге ұнайды ма? Манағын бәрін айтып отқан адам ұнамайды деп айту қиын болар енді. Жан жағынан мақтап отырмыз, ал өте ұнайды. Серік аға, енді осы бүгінгі тақырыбымызды қорытындылап, бір жастарға айтар ақыр кеңесіңіз болса, өзіңіз айтып жіберсеңіз. Енді жастар білімді болу керек, сосын адамды тыңдай білу керек. Кейбір біздің әріптестеріміздің кемшілігі сол, тыңдай алмайды. Мүмкін ол артық сөйлер, мүмкін пікіріңе қайшы келер, бірақ тыңдай беру керек, сосын қарсылығымды әлгі дөрек түрде күліп түсе, оның сөзін бөліп тастауға болмайды. Негізі адамға сөйлейтін, ақпарат алатын кісіңе, қаһарманыңа, кейіпкеріңе бейімделген дұрыс. Енді мен айтып тұрмын, 26 жылға кеттім мен осы журналистикада тәжірибем болсын. Маған бір жағынан мұғалімдік болған жылдарымда көмектесті. Мұғалім боласың, баланы тыңдайсың ғой. Аспай, сөзін бөлмей дегендей, сол сияқты адамдарға сол кішіпейіл болып тұрса деп ойлаймын, бейімделіп тұрса деп. Сол қаншама дөрекі, не ашулы адам болса да оның бабын табуға болады бірінде. Мынандай бір қызық болды. Ертеректе онда аудандық кезіп істеп жүрмін, бір басшыға барып, ауыл шаруашылығын дейін. Соған әлгі амандасты да бір нәрсеге үңіліп отыр, ол кроссворд шешіп отыр екен. Сосын бір уақытта үлкен інім, мен үлкен кісі болды. Серік, сен осы Грюнвальд шайқасы қай жылы болды білесің бе? Мен білдім, 1413 жылы болды десем. Әй, рахмет, несі сыйфыр ма, бірдеңе сүйресіп кетті. Содан кейін әңгімем жарасып кетті. Бұлар енді түкке тұрмайтын нәрсе сияқты ал. Рахмет, Серік аға. Бізге де белгілеген уақыт осымен тамамдала келді. Жылына бір келетін айтулы мерекеде ақпарат майданының сарбаздары жұмысы да шетке ысыра алмаймыз шынымен де. Өзіміз төл мерекемізде жұмыс жасап жатамыз. Мерекені тойлап, тіршілік міндетін атқарамыз. Ендеше қадірменді барша журналистика саласы қызметкерлері, бүгінгі төл мерекеңіз құтты болсын. ТДК 42 арнасының ұжымынан барлықтарыңызды құттықтаймыз. Сонымен қатар бізді көріп отырған телекөрермендер, сіздерді де бүгінгі мерекеден құттықтаймыз. Өйткені сіздер біздің арнамен тікелей байланыстырып отырған өзіміздің сүйікті көрермендеріміздер. Біздер сіз үшін, әрбір сала қызметкерлері сіздер үшін қызмет атқарады. Сіздермен бірге болған мен Айдос Мәлікұлы, айтарым бар ток шоуының кезекті санын жібере алмаңыздар, аман сау болыңыздар.